Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалаумалейкум, құрметті қыздар, ханымдар. Бүгін мектеп формасын тігетін боламыз. Ақ кофта және қара юбка. Бізге дубайский шелк матасы керек. Кофтаға да және юбкаға да дубайский шелк матасын алдым. Кофтаға 1,20, юбкаға 1 метр. Енді алдыңғы және артқы бөлікті пішіп аламыз. Алдыңғы бөлік және артқы бөлігін пішіп аламыз. Матаны екіге бүктеп, алдыңғы бөлікке кромкасын қырқып тастаймыз. Алдыңғы бөлік спущенный рукава. Кофтаның ұзындығы 60 см. 13-12 жасар қызға тіктім. Әртүрлі возрастқа тіксеңіздер болады. Спущенный рукава болғандықтан жеңі жай ғана кең 4 бұрыш етіп пішіп аламыз. Міне осылай көргендеріңіздей. Енді бірінші алдыңғы бөлікті түймесі тұратын жерді осылай дублерин жабыстырамыз. Бір 3 см полоска дублерин алып, екі жағына теріс жағынан жабыстырамыз. Және бүктеп үтіктедім. 3 см және 1 см қайырып, осылай 0,1 строчка жүргізіп шығамыз. Екі жағын бірдей үтіктейміз жақсылап. Міне осындай болды. Түйме қадайтын жері. Осылай түзіліп қоямыз. Артқы бөлігін қойып, иықтарын тігетін боламыз. Иығын тігіп, аберлоктап үтіктейміз. Түзіліп қойып аламыз. Шелк болғаннан кейін жылжиды. Түзу етіп қойып алыңыздар. Міне осылай тігіп аберлоктадым. Енді жеңін тігеміз. Жай ғана 4 бұрыш мата, кеңдігі 50 см болды. Жоғарғы жағына тігіс жасап, сборкаға жинайтын боламыз. Міне строчка жасадым. Енді осыны сборкаға жинаймыз. Әдемі пышный рукава шығады. Жібінен тартып жинап аламыз. Міне осылай жиналды. Енді осыны тігеміз. Кофтамызды жаямыз. Иық жағын алып, дәл ортасына, жеңіміздің ортасын алып тігеміз. Міне осылай бірдей етіп қойып аламыз. Ортасынан екі шетінен тігіп аберлоктаймыз. Міне осылай шықты. Екі жағын бірдей тігіп аламыз, аберлоктаймыз. Енді осындай тесьма тіксеңіздер болады. Гюферовый тесьмалар бар, ХБ тесьмалар бар. Қандай ұнайды сіздерге, соны тігіп шықсаңыздар болады. Түкпесеңіздер де болады. Әркім талғамы әртүрлі. Осылай тігіп шығам. Міне строчка жасадым жоғарғы жағынан. Осындай болып шықты. Енді теріс қаратып, жеңін және екі жанын тігеміз. Міне осылай. Жеңнің төменгі жағынан 10 см қалдырамыз. Ол бізге түйме қадайтын манжетке керек болады. Міне қойып алып, ине қыстырып алып, жанын және жеңнің тігісін тігеміз. Аберлоктаймыз. Жақсылап үтіктейміз. Әр тігісті үтіктеп отырсаңыздар, өте әдемі, качественный шығады киім. Ең соңында үтіктесеңіздер, сәл-сәл тігістерінің жетпейтін жерлер қалып қалады. Енді жеңнің төменгі жағын алып, манжет тігу керек. Манжет тігудің алдында
тігіс жүргізіп сборка жасап аламыз. Енді бізге манжет керек. Қалдық матаны алып, 7 сантиметр жалпақтығы, ұзындығы, қолдың білегін өлшейсіздер. Менде 17 болды. 17-ге 5 сантиметр қосамыз. Сонда 22 сантиметр. 2-ге бүктедім. 7 жалпақтығы болса, мынау шетін тігеміз, және екінші шетін язычок қалдырып тігеміз. Язычок бізге түйме қадау үшін керек. Аударамыз, осылай тігеміз. Міне тіктім. Бір жағы түзу тігіс, екінші жағы язычок, және мынау бұрышты 1 мм жеткізбей қырқып алып тастаймыз, грубый болмас үшін. Аударамыз. Жалпақтығы 7 сантиметр болса, сіз онда 14 сантиметр аласыздар, жалпы. Ал ұзындығы 22. Инемен жақсылып шығарып аламыз. Енді жеңнің өзіне тігетін боламыз. Сборкаға жинаймыз. Сборкаға жинадым. Енді осыны манжетке тігеміз. Шатастырып алмаңыздар. Язычогы артқа қарай қайырылып тұру керек, Бірдей етіп сборканы жинап, бір жағын тігеміз, бірінші 1 сантиметр тігіс жасап, одан кейін ішкі жағын қайырып тігеміз. Мен осылай шықты. Енді ішкі жағын 1 сантиметрді қайырып 0,1 строчка жүргіземіз. Ұшынан қолмен көктеп тігіп алсаңыздар болады, егер сразу тігілмесе. Және екінші жағында дәл солай тігеміз. Міндетті түрде әр тігісті үтіктеп отырамыз. 1 сантиметр қайырдым бағана қалдырған жерінен. Үтіктейміз. Екінші жағында тіктім. Үтіктеу керек. Үтіктелмегеннен кейін грубый болып тұр. Мен осындай болды. Екі жағы да, екі жеңі. Енді жағасын тігетін боламыз. Жағасына қалдық матаны аламыз, дублерин дейміз. Бұған мойынды өлшеп, артығымен 10 сантиметр артығымен мата алыңыздар. Осындай лекалы жасап аласыздар. Стойка воротникпен. Мынау стойкасы, бұдан 2 штук керек. Және воротнигі бұдан да 2 штук керек. Мойынды өлшеп, одан кейін қырқып аламыз. Міне жағасы 2 штук қырқып алдым. Және стойкасы. Стойкасын алып, ашып бір-біріне оң жағын беттестіреміз. Біріншісін аштым, енді екіншісі. Бұл стойка екеуде дублериндеген болуы міндетті. Ал жағасы бір жағы дублерин, бір жағы дублерин емес болса да болады. Шетін тігіп шығамыз. 0,7, 0,5 қалдырып. Міне аудардым. Артық жерлерін қырқып алып тастадым. Мына бұрышты қырқып алып тастайсыздар, сонда оңай аударылады. Енді стойкамызға тігеміз. Стойканың екі жағын овал жерін тігіп алып, одан кейін воротник қондырсаңыздар да болады. Немесе ең оңай варианты бірге тіге салсаңыздар, сол дұрыс. Оңай тәсілі әрі тез болады. Ашамыз стойкамызды. Дәл ортасын тауып, қоямыз. Екеуін бірдей етіп қоямыз. Бірінші бір жағына шеттерінде қыстырып аламыз инемен. Екінші стойканы
үстінен қойып, оны да инемен қыстырып алып, айналдыра строчка жүргіземіз. Сонда воротнигіміз дайын болады. Міне, жақсылап үтіктейміз. 0,2 мм тігістен қалдырып, қырқып алып тастаймыз. Өлшеп отырыңыздар, міндетті түрде, екеуі екі түрлі болмау керек. Енді көйлегімізді алып, мойнына тігетін боламыз. Бұның да дәл ортасын тауып, мойынның, кофтаның дәл ортасын тауып, инемен қыстырамыз. Бірінші бір жағын тігеміз, одан кейін екінші жағын тігетін боламыз. Инемен қыстырып аламыз. Бір сантиметр тігіс тігіп шығамыз. Мені осылай тіктім. Осындай болып шықты. Енді екінші жағын қолмен көктеп тігіп аламыз. Жылжып кетеді дегенде. Мені осындай болды. Енді осыны 1 сантиметр қайырып ішке қарай. Мені оң жағы үтіктеп ішіне қаратып тігеміз. Артық жібін қырқып алып тастаймыз. Бір сантиметр қайырамыз. Тігеміз. 0,1 миллиметр тігіп шығамыз. Мені көрдіңіздер, осындай әдемі аккуратный болып шықты. Мынау ішкі жағы, мынау сыртқы жағы дәл солай шықты. Енді төменгі жағын етегін, кофтаның етегін тігеміз. Қисық жерін бәрін алып тастаймыз, қырқып, бірдей етіп. 2 қайырып тігеміз, немесе аберлокта 1 қайырып тіксеңіздер де болады. Мен 0,7-0,7 сантиметр қайырып тігем, немесе 0,5-0,5. Және мынау петляларын белгілейм. Міне төменгі жағын тіктім, 0,5-0,7 немесе қайырып. Петляларын белгіледім, ара қашықтықтары 9-10 сантиметрден жеңіне де белгілеп алдым, 2-2 түймеден. Настройкасын жасаймыз. Әркім машинкасы әртүрлі, менікі осылай жасалады. Петля тігетін өзінің суреті бар, сол суретке жылжытамыз. Арнайы петля тігетін лапкасы бар, сол лапканы ауыстырамыз, және петля тігетін осындай язычогы бар, соны төмен түсіремін. Менде полуавтомат. Әркімде әртүрлі, біреуде автомат, біреулерде полуавтомат. Регулировкалары да әртүрлі болуы мүмкін. Мен машинкам осылай тігеді. Төменнен жоғарыға қарай тігеді мен машинкам. Кейбір қыздар қорқады екен петля тігуге. Қорқсаңыздар, онда бірінші қалдық маталарға тігіп үйреніңіздер. Машинкаңызды әбден түсінгенше, біреулерде жібі үзіліп жатады, біреулерде жаңа асып кетеді, сызған жерінен. Соның бәрін жақсылап қалдық матаға үйреніп алсаңыздар, кейін изделияға уже қорқпай тіге беретін боласыздар. Мені бірінші петлям тігілді. Ары қарай басқаларын тігетін болам. Сондықтан қыздар, петля тігуден қорықпаңыздар. Практикамен бәріне қол жеткізуге болады. Қорқып отырып тікпесеңіздер, ол ешқандай қорқыныштыңызды жеңе алмайсыз. Сондықтан практика жасай беріңіздер. Бәрі бірден болмайды әрине. Жеңінің петлясын тігем. Комментарийларда келіп жатады маған. Жеңін жаңағы
петлялар тігуге қорқам, асып кетеді немесе жетпей қалады деген сияқты. Барлығын практикамен жетесіздер. Қорқып отырудың қажеті жоқ. Матадан қорқпаңыздар, мата сізден қорқсын. Міне осындай петлялар шықты, аккуратно, екі жағы әдемі. Жеңінің де петлялары, түймелерін тіктім. Енді петляларын ашатын боламыз. Петляны ашқанда да қорқады екен қыздар. Осындай кішкентай чеколка деймін бұны. Осындай кішкентай қайшы болса, қайшыны аласыздар. Бірінші осылай бүктейсіздер. Дәл ортасынан кішкене қырқып аласыздар. Кішкене осылай қырқасыздар. Қайшының ұшы сиятындай етіп. Екі жаққа қарай жай, асықпай, жайлап осылай қырқамыз. Сосын түймені өткізіп көреміз. Түйме өтсе, онда сол күйі қалдырамыз. Ал түйме симай жатса, тағы да қырқамыз. Осылай тексеріп көреміз. Тағы да қырқу керек. Міне осылай. Өтті түймесі. Қалған петлялардың барлығын осылай ашамыз. Қорықпай аша беріңіздер қыздар. Жыртып жіберем деп айтып жатады қыздар. Аккуратно жасасаңыздар, осылай ешқандай да жыртылмайды. Осымен кофточкамыз дайын. Барлық возрастқа тіге берсеңіздер болады. Үлкендерге де, мұғалімдерге де, кішкентай қыздарға да, подростықтарға да осындай әдемі кофточка тігіп берсеңіздер болады. Енді юбкасын тігеміз. Бізде юбка запах юбкасы. Шолк матаны алдым, дубайский шолк. Екіге бүктедім. Белімізді өлшеп, трапеция етіп пішетін боламыз. Бірінші артқы бөлігін белді өлшеп екіге бөлем. Сол екіге бөлген жерден белгілейм. Сәл 2 сантиметр қалдырам тігіске. И трапеция етіп сызам. Ұзындығы 60 сантиметр юбкамның. Бір-біріне қарама қарсы трапеция етіп сызамын. Сол кезде трапецияның кеңдігі әдемі шығады, және де сіздің матаңыз экономдалады. Міне осылай. Көрдіңіздер ме? Мынаның басы ана жақта, алдыңғы басы арғы жақта. Міне осылай сызып алдым. Трапеция. Сонда мата эконом болады сіздерге. Міне сызып алдым. Мынау белі. Мынау жаны, мынау төменгі жағы юбканың. Ал мынау алдыңғы жағы. Барлық кеңдікті ала берем, себебі бұл запах бір-біріне айқасу керек. Қырқамыз, пішеміз. Тігіске қалдырамыз 1 сантиметр. Міне, ұзындығын бірінші пішіп алдым. Енді трапециясын қырқам. Мынау артқы бөлік. Мынау алдыңғы бөлік. Алдыңғы бөліктің жоғарғы жағын 1,5-2 сантиметр овальны етіп алып тастаймын. Неге? Себебі адамның іші бар. Және трапецияның шетін, бұрышын 1 сантиметр алдыға қарай алып тастаймын. Себебі шетін тіккен кезде бұрыш болып шығып тұрамайды. Мынауда алдың артқы бөлігі. Оны да қырқып алам. Және мынау артқы бөлігінің трапецияның жаны. Оны да осылай ортасына жеткізбей қырқып алып тастаймыз. Бұрыш болып қалмау керек. Міне
екі шетін тігеміз. Енді юбканы ашып бір-біріне беттестіріп алдыңғы бөлік пен артқы бөлікті осылай тігеміз. Выточки тігетін боламыз. Дәл ортасын табамыз, екіге бөліп, оны тағы екіге бөліп, ортасын табамыз артқы бөліктің. Алдыңғы бөлікте де дәл солай. Выточкидің ұзындығы 7-8 см, жалпақтығы 1,5 см. Мұны осылай тігеміз. Алдыңғы артқы выточкилары шықты, жақсылап үтіктейміз. Мұны осындай шықты выточкилар. Енді белін өлшейміз. Запақпен бірге 48 см, оны 2-ге көбейтеміз. Поястың ұзындығы шығады бізде. Поястың жалпақтығы 7 см. Ұзындығы жаңағы өлшем бойынша. Дублерин жапсырып, 2-ге бүктеп үтіктеп аламыз. Мұны дублерин жапсырдым. 2-ге бүктеп үтіктеп алдым. Сонда ыңғайлы, әрі түзу шығады. Осындай техникамен тіксеңіздер. Белдікті. Юбкамызды ашамыз. Жоғарғы жағына бірінші бір жағын, одан кейін екінші жағын қайырып тігу керек. Міне осылай. Сәл юбканы посадка жасаймыз, 1-1,5 см. Сонда бел кең болып кетпейді. Оған дейін алдыңғы төменгі жағын оверлокта 1 см қайырып тігіп шығу керек. Сосын барып дайын болған юбканы белге қондырамыз. Міне 1 см тігіп шықтым, айналдыра. Жаны және алдыңғы бөлігі және етегі. Енді белдікті аламыз. Бірінші белдіктің бас жағын 1 см теріс қаратып тігіп аламыз. Осылай теріс қаратып тігіп аламыз. Одан кейін белінің басталған жеріне қойып айналдыра тігеміз. Айналдыра тігіп шығамыз. Посадка жасап отырамыз міндетті түрде. Қайырамыз. Оверлоктап тіге салсаңыздар да болады. Бірақ маған қайырып ішке қарай тіккен аккуратно болатын сияқты, сол себептен мен 1 см қайырам и 0,1 строчка жүргізем. Маған осылай әдемі, аккуратно көрінетін сияқты. Үтіктеп алып тіксеңіздер, аккуратный болып шығады. 0,1 см строчка жүргіземіз. Міне қыздар тігіп шықтым. Жақсылап үтіктейміз. Қарамата болғаннан кейін мынау камера дұрыс көрсетпей жатыр. Кешірім сұраймын қыздар. Енді петля тігеміз. Жоғарғы жағына 2 түйме қадаймыз. Сол 2 түймеге бізге петля керек. Петлясын тігіп, түймесін тігіп, міне петляны белгіледім. Петлясын тіктім және түймесін тіктім. Осында 2 әдемі түйме тіктім үлкен. Мына жеріне осындай кнопочка тіксеңіздер болады. Осымен кофта юбкамыз бітті. Видео пайдалы болды деген үміттемін. Сау болыңыздар.